Бәріңе сәлем, достар! Сендермен мен, Баука, және Мистер Баука Плай KZ каналы. Бүгін біз Майнкрафттан Майнкрафт П серверіне шолу жасаймыз, яғни обзор, пиар, пиар, я пиар. Я сделаю пиар, типа, на Demonite Craft сервері очень классный деп орысша айтып кетейік, өйткені бұл сервердің админі орыс. Ну ничего, жарайды. Осы серверге кіріңіздер, бұл сервер өте күшті, маған ұнады, жақсы сервер. Бұл сервердің IP-ін, жаңа не ссылка несін қалдырып кетемін, IP портын жаңа видеоның астына, иә, соны қараңыздар. Міне, осы сервер мынау, міне, квартиралар, бұл мынау ішінде бөлмелер болады. Мынау, міне, квартира. Мыналар, білмеймін, біреудің үйі ау деймін, мыналар әйтеуір квартира. Бір бұл квартираларда квартираларда адам тұрады, тұруға болады, сатып алу керек ол үшін бірақ, иә. Тағы не айтамыз? Бұл серверге кіріңіздер, өте жақсы, норм, маған ұнады өзіме, иә, нормальный сервер. Міне, адамдар тұрып жатыр уже, онлайн қазақ, иә. Басқа не айтамын? Зайдите на сервер. Ну, все. Вот этот сервер. Вот. Так, мне. Осы. Этот гонка, типа, ну, не знаю. Админ сказал гонки дейді. Ну, иә. Гонка где-то анау үйі онлайн қазақтың, жарайды. Осы. Жарайды, сендермен болған мен, Баука, және Мистер Баука Плай KZ каналы. Ұнаса, лайк басып, арнама тіркеліңіздер. Міне, осы серверге кіріңіздер. Жарайды, сау болыңдар, достар. Всем пока. Да.